Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев биыл 17 тамыз бен 3 қазан аралығында праймериздерді ұйымдастырып өткізу туралы қаулыға қол қойды. Партияшілік іріктеулер арқылы жаңа көшбасшылар анықталады. Оған партияның құндылықтарын ұстанатын кез келген қазақстандық үміткер бола алады. Кең ауқымда жүргізілетін іріктеу ережелері туралы партияның облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Мұрат Мұқаев баяндап берді. Былтыр праймериздер пилоттық режимде ұйымдастырылды. Нәтижесінде 10 мың адамнан резерв жасақталып, саяси ұйымның қатары 20 мың адаммен толықты. Ереже бойынша партияшілік іріктеулер барысында дауыс берудің ашықтығын қамтамасыз ету тетіктері жан-жақты қарастырылған. Дәстүрлі форматтан бөлек онлайн дауыс беруді өткізу де жоспарланып отыр. Праймериздерге қатысушылар үшін саяси менеджмент мектебі сан алуан дағдылар бойынша дәрістер, онлайн семинарлар ұйымдастырады. Партияшілік іріктеуге мәслихаттарға жалпы жасы 20-ға толған Қазақстан Республикасының азаматтары қатысады. Ал мәжіліс депутаттығына үміткерлер, яғни осы партияшілік іріктеуге жасы 25-ке толған азамат және 10 жыл кем дегенде 10 жыл жаңағы біздің Қазақстан Республикасының азаматтығы болу керек. Сонымен қатар партияшілік іріктеуге, яғни праймеризге қатыса алмайтын азаматтар бұлар жаңағы сырқат азаматтар, недееспособный, одан кейін сотталған соттың шешімімен әлі де жаңағы босамаған азаматтар, сонымен қатар партия емес, партия мүшелері емес азаматтар қатыса алмайды. Сонымен бірге әртүрлі жаңағы жағымсыз себептермен партия қатарынан шығарылған азаматтар қатыса алмайды.